Ақтөбеде ірі кәсіпорындар әлеуметтік жауапкершілік міндеттерін мүлтіксіз атқара бастады. Мұнай-газ саласындағы ірі компания 1200 орындық жастар сарайының құрылысын бастады. Ал Тау-кен өндірісіндегі кәсіпорын оқушылар сарайын салып бермек. Одан бөлек спорт кешені мен облыстық тарихи өлкетану музейінің құрылысы басталды. Нысандардың барлығы келесі жылы пайдалануға беріледі. Ақтөбеде әуесқой ойыншылардан құралған хоккей құрамасы бар. Ара-тұра жарыстарға шығып тұрады. Команданың тұрақты жаттығу өткізетін орны жоқ. Қыс мезгілінде жасанды мұз айдынын місе тұтса, жазда ойын-сауық орталығындағы алақандай алаңда ойнайды. Қалада жабық хоккей модулінің салынатынын естіп, ойыншылар қатты қуанды. Құрылысқа 480 миллион теңге қажет болса, оның 240 миллионын жеке кәсіпорын берген. Здесь заниматься и достигать чего-то очень трудно. Қазір жаттығып жүрген орнымыз өте қолайсыз. Бұл жерде жетістікке жету қиын. Жаңа кешен салынса, хоккейге қызығушылар саны да артар еді. Хоккей ойнағысы келетін жасөспірімдер өте көп. Қалада екі бірдей зәулім сарайдың құрылысы жүріп жатыр. Оның бірі 1200 орындық залы бар жастар сарайы. Ғимараттың бір қабатына түрлі үйірмелер мен жастар театры орналасады. Құрылысқа қажетті 1 миллиард 400 миллион теңгені мұнай-газ саласындағы компания бөлген. Тағы бір сарай оқушыларға бөлек салынып жатыр. Төрт қабатты ғимарат бір мезетте 400-ден астам баланы қабылдай алады. В рамках социальной ответственности әлеуметтік жауапкершілігі аясында облыстағы ірі компаниялар облыстық әкімдікпен арнайы меморандумға қол қойды. Бірнеше нысанның құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Мысалы, қалада спорттың күрес түріне арналған кешен болады. Онда облыстық республикалық деңгейдегі жарыстар өткіземіз. Ескі оқушылар сарайы тиісті талаптарға сай емес еді. Оның орнына зәулім жаңа сарай бой көтереді. Облыстың тарихи өлкетану музейі өткен ғасырдың ортасында салынған. 105 мың құнды жәдігер сақталған ғимарат бүгінгі күннің талаптарына мүлде сай емес. Қор сақтайтын қойманың төбесінен су кетіп, әбден тозған еді. Биыл қаланың жаңа шағын ауданында жаңа музейдің құрылысы басталды. Жоба құны 600 миллион теңге болса, оның 200 миллион теңгесін жеке компания бөлген. Әлеуметтік маңызды нысандардың барлығы келесі жылы халық игілігіне пайдалануға беріледі. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24.